Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Қостанай арнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы және оның бүгінгі жүргізушісі мен Айдын Шайкенов. Қосымша шығармашылық үйірме ашу және балалар мен жасөспірімдердің бос уақытын сапалы ұйымдастыру үшін биыл тұңғыш рет мемлекеттік шығармашылық тапсырыс енгізілді. 2025 жылға дейін республика көлемінде ауылдық елді мекендерде қосымша 1600 үйірме ашылмақ. Нәтижесінде 42 мың бала мемлекеттік шығармашылық тапсырыспен қамтылмақ. Осы орайда облыс бойынша орындалып жатқан іс-шаралар жайлы студияның бүгінгі қонағы баяндайтын болады. Бүгін мейманымыз облыстық мәдениет басқармасының басшысы Ерлан Қалмақов. Ерлан Болат, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Жоғарыда айтып кеттік, мемлекеттік шығармашылық тапсырыс деп. Жалпы көрерменге түсінікті болу үшін мемлекеттік шығармашылық тапсырыс дегеніңіз не? Соған анықтама бере кетсеңіз. Мемлекеттік шығармашылық тапсырыс бұл біздің заңнамамызға, қолданыстағы заңнамамызға енгізілген жаңалық. Биылғы жылдан бастап енгізіліп отыр. Былтырғы жылы 2020 жылы қыркүйектегі жолдауында президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев балалардың бос уақытын ұйымдастыруға байланысты тегін спорттық секциялар және шығармашылық үйірмелердің қызметін ұйымдастыруға байланысты арнайы тапсырма беріп, сәйкес заңнамалық құжаттарды қабылдау керектігін айтқан болатын. Сондықтан мәдениет және спорт министрлігі осы заңнаманы толықтырып, қолданыстағы заңнаманы биылғы жылдың 1 мамырынан бастап осы мемлекеттік шығармашылық тапсырысты айналымға енгізді және спорттық тапсырысты. Бұл дегеніміз мемлекет шығармашылық және спорттық үйірмелерге қатысты ақылы жаңағы шығындарды өтеуге қаржылық көмек көрсетеді. Демек, жаңа шығынды мемлекет өз мойнына алады. Яғни бұрын егер ата-ана өзінің қалтасынан жаңағы үйірмеге төлейтін болса, сол шығындарды енді мемлекет өтеуге дайын. Осы тапсырыс дегеніміз осы. Осы күні облыста қанша үйірме мемлекеттік тапсырыс аясында жұмыс істеп жатыр қазіргі таңда? Осы мемлекеттік тапсырысқа байланысты қосымша жаңағы ережелер бекітілді, тиісті жаңағы портал ашылды. artsport.edu.kz деген портал жұмыс жасап тұр. Сол порталды ашып қарасаңыз, бүкіл республиканың түкпір-түкпірінде қандай үйірмелер жұмыс жасап жатқанын көруге болады. Қазіргі таңда Қостанай облысында шығармашылық бағытта 30 үйірме тіркелген. Бұл жерде атап кететін жағдай, бізде негізі мына қосымша білім беру ұйымдарында, мәдениет мекемелерінде, өнер мектептерінде, жаңа жергілікті жерлерде тегін үйірмелер бұрыннан жұмыс жасайды. Мемлекеттік шығармашылық тапсырыс ақылы үйірмелерге қатысты. Яғни бұрын ақы төленген үйірме болса, соны енді балалар үшін, ата-аналар үшін тегін болуын қарастырады. Сондықтан 30 үйірме бүгінгі таңда тіркелген үйірме. Оның 25-і Қостанай қаласында, қалғандары Меңдіқара ауданы мен Лисаков қаласында тіркеліп үлгерді. Осы үйірмелердің жан жақты бағыттары бар, оның ішінде вокал да бар, хореография да бар, жаңағы қолөнерге байланысты бағыттар бар. Сондықтан осы үйірмелер қазір өзінің жұмысын бастап іске кірісіп кетті. 30 үйірме шығармашылық бағытта, ал спорттық бағыт бойынша қанша үйірме? Спорттық бағыт бойынша қазіргі уақытта тіркелген 60-тың үстіндегі үйірме бар. Әрине, өйткені спортқа байланысты сұраныс бұрыннан да жоғары. Сондықтан қазір ол басқармада өзінің жұмысын атқарып жатыр. Осы үйірмелерге кімдер қатыса алады? Кімдер қатысуға құқылы? Жаңа айтып өткендей, бұл үйірмелерге кез келген 4 жастан 17 жасқа шейінгі балалар қатыса алады. Ол үшін ата-аналар жаңа порталдан өзіне керекті үйірмені таңдап, сол жерге өтінішін қалдырады. Кейін қызмет көрсететін үйірменің жетекшілері сол кезек бойынша келген балаға жолдама беріп, өздеріне қабылдап алады. Қызмет көрсетілген соң айдың соңында олар табель толтырып біздің операторға, яғни біздің басқармаға ұсынады да, басқарма осы өткен айда болған шығындарды өтеп қаражатын сол үйірменің өзіне тікелей аударады. Ата-аналарды көп мазалайтын сұрақтардың бірі, бұрын қазір осыған дейін ақылы үйірмелерге барып жүрген оқушылар, мектеп жасындағы балалар енді қазір тегін түрдегі үйірмелерге қатыса ала ма, жалпы бара ала ма? Негізгі мақсат та сол. Яғни бұрын қатысып жүрген, ақылы түрде қатысып жүрген балаларды тегінге ауыстыру. Бұл жерде бір түсінетін жағдай,
сол бұрынғы барып жүрген ақылы үйірме тегін болу үшін бұдан былай қарай сол үйірме порталда тіркелуге тиіс. Яғни порталда тіркелген үйірмелерге ғана біз төлей аламыз. Егер ол үйірменің ұйымдастырушылары және жеке кәсіпкерлер порталда тіркелмесе, біз ол қызметті төлей алмаймыз. Яғни бұл жердегі сұрақтың мағынасын түсініп тұрмын. Егер бала сол жерге үйірмеге үйреніп қалады, дайындап жүрген тәлімгеріне үйреніп қалады, жаңа мүмкін өзінің үйінің қасында шария тұрып жатқан тиімділік жағын ойластырады. Бірақ егер ол үйірме порталда тіркелмесе, ол үйірмені бұдан былай қарай тегін ала алмайды. Ол үшін ата-ана барып жаңа өзің барып жүрген үйірмесінің жетекшісіне айту керек. Сіздер сондай порталға тіркеліңіздер. Біз енді тегін барғымыз келеді. Осы мемлекеттік тапсырысқа сіздер де қатысыңыздар деп ата-ана үйірменің жетекшілеріне талап ету. Сонда үйірменің жетекшісі тіркелгеннен кейін ата-аналар да сол жерге өзінің өтінішін қалдырып, яғни бұрынғы қарым-қатынасты былайша айтқанда заңдастырып, бұдан былай қарай мемлекеттің есебінен өтуге мүмкіндік алады. Демек, егер үйірме порталда ресми түрде тіркелсе, автоматты түрде сол үйірмеге қатыса алады ғой, иә? Сол үйірмеге бала қайтадан өтінішін беріп, заңдастырып, барып жүрген міндетті түрде сонда мемлекет есебінен өтуге құқылы. Біздің мақсатымыз да сол. Өйткені біріншіден былай қараған кезде ойлап қалуы мүмкін біреулер. Ол енді әрбір ата-ананың өзінің жеке міндеті емес пе деген сияқты. Бұл жерде қарастырсаңыз, бір отбасында бір бала болса, мүмкін ондық шығын білінбеуі мүмкін. Ал егер бірнеше бала болса, ол әрине отбасылық бюджетке үлкен салмақ түсіреді. Айына кем дегенде 8-10 мың, кейбір бір шығармашылық ұйымдар 15 мыңға дейін кетіп қалды. Мысалы, балет сияқты бағыттар 15 мыңға шейін шығыны айына. Жылына есептесеңіз, сонда жаңа 10 мыңнан есептегеннің өзінде 120 мың теңге отбасылық бюджетке салмақ. Соны енді ата-ана өзінің қалтасынан емес, мемлекеттің есебінен қолдау табуға өте үлкен сондай мүмкіндік бар. Соны қазіргі уақытта ата-аналарға да, кәсіпкерлерге де жалпы жан-жақты түсіндіріп, осы ақпаратты таратып жатырмыз. Жалпы үйірмелерге тіркелу үшін, жаңағы қатысу үшін рет-ретін айтып берсеңіз, не істеу керек? Үйірмеге тіркелу үшін artsport.edu.kz сайтына кіреді ата-ана. Сол жерге тіркелген үйірмелердің ішінен өзіне керек үйірмесін таңдайды. Жаңа айтып кеткен 30 үйірме қазір тіркеліп тұр Қостанай облысының аумағында. Олар өздеріндегі мүмкіндігі, қанша мүмкіндік бар, қанша орын қабылдай алады, соны көрсетіп қойған. Жаңа 30 үйірмеде 1800 орын бар. Ол 1800 орынның бүгінде 900-іне ата-аналар тіркеліп үлгерді. Қалған 900-нің 120-сына өтініш келіп түсіп тұр. Ол бірер күнде жаңағы өтініштер қарастырылып, олардың жаңағы тіркеледі. Қалған 780 орынға әлі де бос орын бар. Яғни сол 780 орынға ата-аналар өздерінің өтінішін қалдыра алады. Бұл бір. Бірақ күн сайын бізде тіркеліп жатқан үйірмелер саны өсіп келе жатыр. Күн сайын жаңа үйірмелер, жаңа бағыттар шығып жатыр. Сондықтан орындар да көбейеді, сәйкесінше ата-аналар санында артады. Соның мүмкіндіктері бар. Сондықтан ата-аналар жаңағы порталға кіріп, өзіне керек үйірмесін таңдап, соған өтініш қалдырады. Ал өзінің үйірмесін қосқысы келетін жеке кәсіпкерлер де сол сайтқа кіріп, сол жерде өзінің тиісті құжаттарын тапсырады. Өйткені жаңағы үйірме өтетін ғимаратқа, жаңа өтетін орынға өзінің санитарлық талаптары бар, балалар жүретін болғандықтан ол талаптар күшейтіледі. Сол талаптардың бәрін орындап, тиісті құжаттарын тіркегеннен кейін ол өзінің үйірмесін қоса алады және қанша бос орын барын көрсете алады. Келіп түскен ата-аналардың өтініштерін қабылдап, ай сайын сол өткізген сабақтарына бізге табель тапсырады. Біз табельді мемлекет есебінен өтеп отырамыз. Оқушы екі үйірмеге бірден қатыса ала ма? Мұндай мүмкіндік берілген бе? Бір жылдың ішінде әрбір балаға екі үйірмеге дейін қатысуға мүмкіндік берілген. Яғни екі ваучер дейді, жаңа жолдама, екі ваучер алуға мүмкіндік бар. Бұл порталдың өзінің мүмкіндіктері сонда, яғни екі ваучерден кейін ол басқа мүмкіндік қабылдайды. Енді біз түсінеміз ғой, баланың қаншалықты уақыт мүмкіндігі бар, жалпы өзінің басқа да қарым қабілетіне байланысты. Екі үйірмеге қатысу мүмкіндігі бар, сондықтан осындай шешім қабылданған орталық деңгейде екі үйірмені таңдап, өзінің демалысын, жаңағы шығармашылық қабілетін шыңдауға мүмкіндігі бар. Жаңа өз сөзіңізді айтып кеттіңіз, мысалы бала өзінің үйден қойған тәлімгеріне, жаңағы үйінің маңында, өзіне тиімді жағдайда үйірмеге қатысады, иә?
Ал жалпы олардың мемлекеттік тапсырысқа қатысатын үйірмелерге бару міндетті ме жалпы? Міндеттелген бе? Мысалы үшін, өзінің үйірмесінен бөлек ауысып, міндетті түрде мемлекеттік тапсырыс бойынша. Жоқ, бұл жерде әркімнің өзінің таңдауы бар. Яғни, біріншіден былай, бізде Қостанай облысында бір 108 мыңдай оқушы оқып жатыр қазір. Соның 38 мыңы спорттық секцияға, я болмаса шығармашылық үйірмелерге қатысып жүрген балалар. Ол тегін қатысып жүрген, бұрыннан қатысып жүргендер. Енді біз қалған балаларға да сондай мүмкіндік беруіміз керек. Әрине, ол барлық бала соған қабілетті деп айта алмаймыз. Одан қалды, уақыт жете бермейді, кейбіреудің жағдайы жете бермейді. Кейбіреулер таза жаңағы, былайша айтқан кезде, қаржылық мүмкіндіктеріне байланысты қатыса алмаймын. Сондықтан сондай мүмкіндік жоқ отбасыларға біріншіден жаңағы қолдау көрсету мақсатында, иә, көп балалы отбасыларға, жаңағы тұрмысы төмен отбасыларға, сондай отбасыларға көмек ретінде жасалып жатқан мемлекеттік қолдау. Бірақ бұл жерде шектеу жоқ, жаңағы әлеуметтік тобына байланысты, санатына байланысты шектеу жоқ. Кез келген бала қатыса алады. Ал бала өз, мына менің түсінігімде балалар енді өзінің жанындағы сыныптастарына қарайды, достарына қарайды, қызығуы мүмкін. Сондықтан бәрінде бірдей мүмкіндік бола алмайды, сондайға жағдай жасауымыз керек. Ал міндеттеу туралы бұл жерде сөз болып тұрған жоқ. Әркімнің өз еркінде, ақылы болса да, ақысы болса да өзі қатыса алады. Түсінікті. Мемлекеттік тапсырысқа қатысуға ниетті жеке кәсіпкерлерге қандай талап шарттар қояды, қандай құжаттар рәсімдеу керек олар? Жаңа шет жағасын айтып кеттім, олар да сол порталда тіркеледі. Ол порталға өзін тіркейтін бірнеше құжаттар бар. Бұл жерде біріншіден негізгі қойылатын талаптардың біреуі мамандарға байланысты талаптар. Өйткені жеке кәсіпкер ол жалпы бір экономист болуы мүмкін, былайша айтқан кезде бір пысық еті тірі азаматтар болмайды. Басқа саланы мамын. Иә, басқа саланы мамын. Ал бірақ үйірмені ұйымдастыру үшін, балаларға тиісті білімді, дағдыны беру үшін оған оларға қойылатын талаптар бар. Яғни маманның өзінің дипломы болу керек, сәйкес біліктілігі болу керек, балалармен жұмыс жасауға жаңағы рұқсаты болу керек, былайша айтқан кезде. Сондай талаптар бар. Бұл мамандарға қатысты. Екіншіден жаңағы үйірменің өтетін орнына байланысты талаптар. Ол балаға байланысты қауіпсіздік шаралар болу керек, және санитарлық талаптар орындалу керек. Өйткені қазір уақыт өзі сондай, иә, қым қуырт уақытта баланың қауіпсіздігіне бірінші кезекте назар аударылды. Баратын жерін жай күйдің бейне камерамен қадағалануы, одан қалды санитарлық талаптар. Қазіргі пандемия уақытта ол одан сайын күшейген, сондықтан мектептерге, балабақшаларға қандай санитарлық талаптар қойылса, үйірмелер өтетін жерлерге де сондай санитарлық талаптар қойылады. Ол талаптар денсаулық сақтау министрлігімен бекітілген, сондықтан осы талаптар орындалған туралы тиісті құжаттарды тіркегеннен кейін барып қана осы құжаттарды қарастырып, үйірмеге мемлекеттік тапсырыс орналастыру туралы шешім қабылданады. Одан ары қарай олар ата-аналардан өтініштер қабылдап, өздерінің жұмыстарына кірісіп кетеді. Түсінікті. Маман демекші, жалпы қазіргі таңда осы үйірмелерде кадр тапшылығы сезілмей ме? Бәрі жеткілікті ме мамандар, мысалы үшін? Қанша маман жұмыс істейді, мысалы үшін, қазіргі таңда? Енді ол әрбір үйірме жеке өздерінің келісімшарттарымен жұмыс жасап жатыр. Енді бәлендей тапшылық бар деп айта алмаймын. Көбінесе бұл үйірме қосымша уақытта болғандықтан негізгі білім беру мекемелерінде, одан қалды біздің мәдениет ұйымдарында жұмыс жасап жатқан мамандар қосымша табыс көзі ретінде осындай жеке кәсіпкерлерге барып жұмысын жасап жатыр. Өздерінің жеке ісі бар азаматтар да осы қосымша табыс көзі ретінде осындай үйірмелерге келісім беріп жатыр. Егер маман тапшылығы сезілетіндей жағдайда осы арнайы үйірмелердің жетекшілерін, мысалы жаңағы жетекшілерін оқытатын арнайы курстар ашу, жаңағы оқыту, жолдама беру қарастырылған ба? Жоқ, бұл таза жеке кәсіпкердің өзінің шығындары және өзінің мүмкіндіктеріне байланысты. Және бұл жерде айта кететін жағдай, жай бір курспен шектеліп қалуға болмайды. Бұл жерде таза кәсіби біліктілікте талап етіледі.
шеберлік шыңдалған. Міндетті түрде, міндетті түрде, өйткені бұл жаңа мемлекеттің есебінен қаржы төлеп отқаннан кейін және мына балалардың шынайы бір дағдыларды үйрену үшін, өнерін шыңдау үшін, шығармашылығын шыңдау үшін жаңағы талап тәлімгерлерге де жоғары талаптар қойылады. Жалпы сіздің студиямызға келіп сұхбат беруіңіздің мақсаты осы мемлекеттік шығармашылық тапсырысты насихаттау ғой, үгіттеу ғой. Бұл жерде былай кейбір ата-аналар мысалға естімеуі мүмкін. Ақылы үйірмеге барып жүрген біздің өзіміздің сыртқы есебіміздің өзінде ақылы үйірмеге барып жүрген бір 5-6 мың бала бар Қостанай облысында. Қазіргі уақытта жаңа айтып отырып 900 бала тегін үйірмеге ауысты соның. Қалған 5 мың ата-ана не болмаса бұл туралы білмейді, не болмаса қызығушылығы жоқ, яғни мүмкіндігі бар қаражатын төлеге, біз оларға ештеңе дей алмаймыз, өзінің қаражатына барғысы келсе, ол өздерінің еркі. Не болмаса жаңағы мынау барып жүрген үйірмелердің ұйымдастырушылар, яғни жеке кәсіпкерлердің қызығушылығы жоқ. Сондықтан осы мақсаттағы бір ақпарат кеңістігіндегі бір бос орынды толықтыру үшін осындай эфирлерге шығып, әлеуметтік желілерге салып, газет журналдарға сұхбат беріп, тікелей эфирлер өткізіп, осындай түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Демек, жалпы ата-аналар сіздердің облыстық мәдениет басқармасының сайтына кіріп осы мәліметтерді ала алады ғой. Басқарманың сайтынан емес, жаңағы ортақ порталдан алу керек. Ол портал республикалық портал, artsport.edu.kz. Осы біз бүкіл жерде хабарлап жатырмыз, көшелерге баннер іліп жатырмыз. Мүмкіндігінше көбірек ата-аналар білгені дұрыс деп ойлаймыз. Өйткені бұл шынменен мемлекет тарапынан жасалып жатқан үлкен қолдау. Қазір мен жаңа айтып отырмын, біздің биылғы бір 5-6 айдың өзіне мемлекеттік шығармашылық тапсырысқа 141 миллион теңге бөлінген. Бұл сол 6-7 айға есептегенде 1,5 балаға есептелген. Бірақ мынау өткен айлардың есептеп алып тастағанда, бармаған балалардың есебін алғанда, жылдың соңына шейін біз кем дегенде әлі 4-5 мың баланы қамтуға мүмкіндігіміз бар. Бұл деген сөз қаншама отбасына үлкен көмек болады. Сондықтан осы жұмысты биыл жақсылап бастап алсақ, келесі жылы міндетті түрде осы қолдау жалғасатын болады. Мемлекеттік шығармашылық тапсырысты қаржыландыру жылдың аяғына шейін ғана жүргізіледі ме, әлде қалай? Жоқ, қазіргі мына 141 миллион ол биылғы жылға жоспарланған. Келесі жылы осы жылдың соңында қанша өтініш жаңағы бекітіліп үлгереді, солардың барлығы өзінің жалғасын тауып кетеді. Яғни біз жылдан жылға 2000 баланы қазір тіркеп үлгерсе, келесі жылы 2000 бала міндетті түрде тегін барады, бірақ оның үстіне қосымша тағы да сұраныс болып жатса, оны жергілікті бюджет есебінен қаржыландыруға біз дайынбыз. Түсінікті. Үйірмелердің түріне байланысты белгілі бір шектеулер қойылған ба? Қазіргі уақытта мемлекеттік шығармашылық тапсырысының 59 бағыты бекітілген. Бұл мәдениет және спорт министрлігі бекіткен бағыттар. Оның ішінде жаңа бидің өзі бірнеше түрі бар. Спорттық балды би дейді, жаңағы халықтық би, заманауи би деген сияқты. Я болмаса қол өнердің де түрлері бар, сурет салу бар, жаңағы кесте тігетіні бар, басқа-басқа түрлері деген сияқты. Сондай бағыттардың 59 бағыты бекітілген. Сол 59 бағыттың 17-сі қателеспесем қазір жұмыс жасап жатыр бізде. Тіркеліп үлгергендердің ішінде 17 бағыты қамтылған. Қалған бағыттар бойынша да жұмыс жасағысы келетін жеке кәсіпкерлер болса, біз оған қуанамыз. Сәйкесінше оған баратын балалардың да ауқымы кеңейеді деген сондай үміт бар. Түсінікті. Мемлекеттік тапсырысты орналастыруға болатын үйірме түрлері бекітілді ме? Жаңа айтып өткен 59 бағыты бекітілген, яғни ол орналастыруға болатын бағыттар. Ал шектеулерге жаңа бұның алдындағы сұрақтың шектеу дегенде осы 59 бағыттан тыс басқа бағыттарды біз әзірге қабылдай алмаймыз. Өйткені әрине өнердің түрі көп, спорттың түрі көп деген сияқты. Бірақ негізгі көбінесе қоғамда сұранысқа ие бағыттар осы министрлік бекіткен тізілімге енгізілген. Сол бағыттар бойынша әзірге жұмысты бастап кеттік. Түсінікті. Жеке кәсіпкерлер белгілі оқушылар санын қабылдап, қалғанын жаңа ақылы үйірмелерге жіберуге құқылы ма жалпы? Ол енді жеке кәсіпкердің
еркі десе болады. Егер біздің мемлекеттік тапсырысқа мысалға мүмкіндігін көрсетіп қалған нақыл қалдырам десе. Бірақ біздің түсінігімізде барлық бала тең. Сондықтан егер жеке кәсіпкер мысалға порталға тіркелгенде ол былай көрсетуі мүмкін. Мен мысалға домбыра үйірмесіне 30 баланы қабылдауға әзірмін деп көрсетеді. Біз 30 баланы қабылдап алдық, ақшасын төлей бастаймыз. Бірақ одан кейін тағы 10 бала келіп тіркелді дейік, иә, ақылы үйірмеге. Оларды да кәсіпкер ана порталда қосымша орын ашуға өтініш беруге қазір сондай мүмкіндік бар. Ол өтініш берген кезде біз соны мүмкіндігін жаңа пайдаланып соны тіркейміз де қосымша келген ақылы негізде келген 10 баланы оны да мемлекеттік тапсырысқа ауыстыра аламыз. Яғни барлық ақылы жаңағы үйірмелерге тіркелген балаларды тегін үйірмеге ауыстыруға біз қазір мүдделіміз және соған барлық жағдай жасайтын боламыз. Әрине, ол белгілі бір қосымша қаражатты талап етуі мүмкін, бюджеттік рәсімдерді талап етуі мүмкін, уақытты талап етуі мүмкін. Сондықтан егер бастапқыда ата-ана келген кезде мынау мысалға осы үйірмеде бюджеттік орын таусылып қалыпты, бірақ ары қарай ауысқым келеді десе, бірер ай күте тұрам десе, оны құлақып, біз ондай мүмкіндіктерді қарастырамыз. Бұл бастаманы біз мемлекеттік жекеменшік әріптестік қағидатына жатқызамыз ба? Жалпы қалай дейсіз? Мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің өзінің заңнамасы бар, ол кішкене талаптар басқа. Бұл жерде де әрине жекеменшік пен мемлекеттің қарым-қатынасы бар, бір-біріне деген қамқорлық бар. Бұл тек қана ата-аналарға ғана көмек емес, бұл кәсіпкерлерге де үлкен көмек. Өйткені ақылы үйірмені көрсетемін деген жеке кәсіпкер, ол оның мүмкіндігі шектеулі. Өйткені ақысын төлеп келуге даяр ата-аналардың саны аз ғой. Бәрібір де ата-ананың мүмкіндігі жоқ. Сондықтан кәсіпкер, егер өзінің жаңағы өткізетін орны, тағы басқа мамандары жеткілікті болса, ол қосымша табыс табуға және сол табысты мемлекет есебінен тұрақты түрде қаржыландыруға мүмкіндігі бар. Өйткені ата-ана мысалға айтуы мүмкін, мен бір жыл бардым, ары қарай менің мүмкіндігім жоқ, я болмаса жаңағы басқа бағытқа кетіп қаламын деген сияқты. Ал кәсіпкер мысалға биыл 30 орын алды ма, келесі жылы да 30 орын алуға мүмкіндігі бар. Яғни ол бала кетіп қалса да оның орнына басқа баланы қабылдайды. Кезекте тұрған келесі баланы қабылдай алады. Сондықтан ол ештеңесін жоғалтпайды, былайша айтқанда ол өзінің тұрақты бизнес жобасын жоспарлай алады. Қазіргі таңда ата-аналар тарапынан сұраныс қаншалықты көп? Жаңа айтып отқандай, күн сайын өсіп келе жатыр. Өйткені күн сайын жаңағы біздің беріп жатқан ақпаратымызды естіп тіркеліп жатқан ата-аналар көп. 1800 орынның өзі 42 айын соңында 1800 орын белгілі болды. Соның 900-ы қазір толып отыр, яғни жартысы. Қалғандары да жуық арада толып қалады деген үмітіміз бар. Өйткені қызығушылық бар. Және қазіргі уақытта ақылы үйірмеге барып жүрген ата-аналар өздерінің үйірмелерінен соны талап етіп жатыр. Яғни ертең біздің қызмет көрсететін үйірмелердің де саны артатынына біздің үміттіміз. Бұл жұмыс үнемі үздіксіз жалғаса береді. Ал кәсіпкерлердің қызығушылығы қай деңгейде деп айтасыз? Тартылып жатқандар, жаңадан тіркеліп жатқандар көп. Әу баста осы мемлекеттік тапсырыс туралы әңгіме шыққан кезде біз осы қызмет көрсетіп жүрген кәсіпкерлермен кездесіп осындай жаңалықтарды бөлісіп отырдық. Бірнеше онлайн кездесулер өткіздік, зум конференциялар өткіздік. Шынын айтқан кезде кәсіпкерлер бастапқыда қатты қызыққан жоқ. Ондағы ойлары жаңағы мемлекеттік ақшасына жуықтап кетсе, ертең тексеріс көбейе, тағы басқа деген сияқты. Егер кәсіпкер өзінің беріп жатқан есебіне, жүргізіп жатқан жұмысына сенімді болса, ол ешқандай тексерістен де ештеңеден қорықпайды, жұмысын жалғастыра беруге болады. Сондықтан тәуекелге бел буып кірісіп кеткен кәсіпкерлер қазір соның жемісін көріп жатыр. Өйткені олардың мүмкіндігі көп, олар қазір тәжірибесін жинақтап алады, келесі жылы одан да көбірек баланы қабылдайтын сондай жағдайлары бар. Сондықтан бастапқыда мысалға Лисаков қаласында мен білем, бір би үйірмесінде ақыл негізде көп бала барады екен, бірақ ол бір ақ топты ғана мемлекеттік тапсырысқа өткізді. Енді оның бір айлық ақшасын алғаннан кейін ол түсінді, мынау ақша өзі келіп тұр. Ата-аналардан ақша жинап жүрмейді, сен ақшаны тапсырды, күн сайын жаңа мазаламайды деген сияқты. Ол ақша өзбен өзі келді, есебін дұрыс тапсырдың, ақшасы өзі түсіп тұр. Соны түсінді де қалған жаңағы 9 топ па, 10 топ би үйірмесіндегі. Соның бәрін қазір мемлекеттік тапсырысқа өткізуге құжаттарын дайындап жатыр.
қосымша құжаттарын, өтініштерін. Сондықтан бұл мемлекеттік тапсырыс жалпы біздің осы саладағы жұмыс жасап жатқан кәсіпкерлерге де, ата-аналарға да, мемлекеттік органдарға да үлкен сондай бір пайдалы әсерін тигізіп жатқан үлкен жоба. Қай тарапқа болса да өзінің пайдасын тигізіп жатқан. Міндетті түрде ол бәрімізге тиімді. Өйткені біз ертең сол үйірмеге қатысып жатқан балалардың ішінен қаншама талантты жасөспірімдеріміздің өсіп шығатынына сенімім сол. Біреудің жаңағы бұлақ көрсең көзін аш дегендей, сол ертең қаншама бұлақты көзін ашып, қаншама біздің талантты жастарымыз өсіп, үлкен сахналарға, үлкен бір жаңағы шығармашылық ареналарға шығатын мүмкіндіктері болады деп үлкен сеніммен айта аламыз. Осы тақырып бойынша өзіңіздің тағы да алып қосар қосымша ақпаратыңыз бар ма? Болмаса тағы да бір жаңағы сайтта, ресми сайтта хабарлай кетіңіз. Ата-аналар, көрермен қауымдастығы болсын. Бұл жерде осы эфирдегі өткізудегі басты мақсат, мына келуімнің басты мақсаты сол, біздің көрермендеріміз, ата-аналарымыз, жеке кәсіпкерлеріміз мемлекеттік тапсырыстың пайдасы туралы, жалпы оның мүмкіндіктері туралы көбірек білсе дейміз. Жаңа айтып өткендей, artsport.edu.kz сайтында осы шығармашылық және спорттық тапсырыс туралы көп деген ақпарат бар. Ашқан кезде картасы тұрады. Картада Қостанай облысын қарасаңыз, қай ауданда, қай елді мекенде сондай үйірме жұмыс жасап жатқанын көре алады. Және сәйкес сол өзінің елді мекенінен керекті үйірмесін таңдай алады. Енді бұл жерде мен тағы толықтырып айта кететінім, бұл үйірмелер тек қалалық жерлерге қатысты емес, бұл ауылдық жерлерге де қатысты. Сіздер білесіздер, көбінесе әсіресе ауылдық елді мекендерде мына үйірмелерді мұғалімдерге, жаңа мамандарға қосымша жүктеме ретінде бере салады. Сен аптасына бір рет осы үйірмені өткізіп жүрші деген сияқты сондай. Кезінде сондай бір сүрлеу қалыптасты. Қазір ондай жоқ. Болуға тиісті емес. Тегін үйірмелер болса, егер ол жаңағы факультатив есебінде оның барлығы мемлекет есебінен төленеді мұғалімдерге. Одан бөлек жаңағы мұғалімдер табыс тапқысы келсе, олар да жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, жаңағы өткізетін орнын дайындап, я жалға ала алады, я болмаса өзінің жеке мекенжайы болса соған тіркеп, сондай үйірмелерді ұйымдастыруға мүмкіндік бар. Қаншама енді талантты жастарымыз бар, жас мұғалімдер, жас тәлімгерлер бар. Солар осындай істі ұйымдастырып, жер-жерде балаларға осындай мүмкіндік жасауға мүмкіндік бар. Сәйкесінше ауылдық елді мекендердегі сол балаларға да баратын жер табылады. Иә, олардың да шығармашылығын шыңдауға мүмкіндік бар. Мен мысалға мына алтын микрофон байқауынан келген балаларды байқаймыз ғой. Ішінде қаншама талантты балалар бар. Бірақ оларды ешкім дайындамаған, өздерінің бойындағы талантымен келіп қатысып жатады. Ата-анасы әйтеуір жетектеп әкеп осы жерге қатысса екен дейді. Ал ол жерде мысалға тәлімгерлер айналысып жатқан жоқ деген сияқты. Жітіқарада Ясмин Аюпова деген қызымыз бар. Болгарияға шейін барып орын алып келді. Италияға барып орын алып келді. Бірақ оның сол жерде прям жаңағы жетектеп жатқан үлкен тәлімгері жоқ. Шығармашылық жетекші жоқ. Сондықтан осындай балалармен жұмыс жасап, кейін біз қаншама үлкен өнердің азаматтарын тәрбиелеуге мүмкіндік бар. Осы тапсырыстың ауқымы өте кең, қалай қарастырсақ та. Сондықтан мен ата-аналарды, егер балалары үйірмеге ақыл негізде қатысып жүрген болса, оны тегін үйірмеге ауыстыру үшін үйірменің ұйымдастырушыларына сондай талап қойын сұраймын. Екіншіден, егер мүлдем үйірмеге барып жүрмесе, енді тегін үйірмені тауып алып қатысуға мүмкіндік бар. Яғни жаңағы порталға кіріп, өзіне керек үйірмесін таңдап, балалардың бос уақытын дұрыс ұйымдастыруға сондай мүмкіндіктер бар екенін қаперлеріне жеткізгім келеді. Ал енді кәсіпкерлер болса, бұл мемлекеттік қолдаудың тек қана ата-аналарға емес, сол кәсіпкерлерге де үлкен қолдау екенін түсініп, осы мүмкіндікті тезірек пайдалануын хабарлағым келеді. Ерлан Болатұлы, уақыт тауып біздің студиямызға келіп, маңызды мағлұматпен бөліскеніңізге көптен көп рахмет. Қолға алып жатқан бастамаларыңызға жеміс тілейміз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.